мұнай тамшылары, Жаңаөзен. Байлығымыз Каспий есіл, жайық Жасыбай көлі. Тамсанып табиғаты ғажап, атағы аңызға Баянауыл, сіздердің алдарыңызда тек қана мемлекеттік тілде сөйлейтін жаңаөзендіктер. Неге деп отқан шығарсыздар, оның дәлелі міне. Жасыбайға 400. 400. Қой, 400 деген қымбат қой, 400-ге барды. Құрметті достар, бүгінгі ойынға Қазақстанның түкпір-түкпірінен командалар келді. Соның ішінде ең алыстан келгені біздің команда. Қазақта бір жақсы сөз бар. Алыстан 6 жасар бала келсе, 60-дағы шал орнынан тұрып сәлем береді дейді. Жо-жо, бақыт апа, сізге емес. Ендеше, Бай ауылдан Баян ауылға келген мұнай тамшылары кетті! Маңғыстау Астана, Астана Павлодар. Соңғысы Баян ауыл, Жасыбай көлі бар. Бізде де қар Каспий, тағысы тағы бар. Әзілмен тамшылатар, мұнай тамшылар. Сонымен достар, қарапайым жанұя өз немерелерін басқа тәсілмен танитын ата. Әй, өз немерелерім тәтті өздер. Әпчу берші. Мә? Әпчу. Райымбек қо? Иә. Әй. Сен берші. Мә? Әпчу. Есен қо? Иә. Әй, айна алайын. Сен берші кәне. Мә? Әпчу. О, чөте не то. Тағы берші. Мә? Әпчу. О, Горкиді. Тағы бір ішкәді? Не? Әпчу. Әй, сен көрші үйдің баласы ме? Иә. Сонымен жақында шенеуніктер мемлекеттік тест тапсырды. Сол кезде А корпусына өте алмай қалған шенеуніктер немен айналып жүргенін ешкім білмейді. Көріңіздер, дәл сонда шенеунік. Әлді. Өтпей қалды қой, ничего, нормально енді. Болады ғой енді. Осымен айналысып кеттік енді. Адам келатыр қазір жатыр. Такси, такси. Жасыбайға 400 ғой. 400. Қой, 400-ің бәрі 400-ге бар. Өздеріңізге танымал маңғыстаулық Әділбек Ниязымбетов жақында Азия чемпионатында тағы да күміс алған болатын. Сонымен көз алдарыңызға елестетіңіздер Әділбек Ниязымбетовтің үйлену тойы. Неке жүзікті тек сәндікке тақпайды. Неке жүзік махаббатты сақтайды деп, қос қашық неке жүзік алмастыру рәсіміне көшейік. Алтын ба? Алтын, алтын. Алтын. Біле білсеңіздер, Маңғыстау облысы ол шөлді мекен. Көріңіздер, Маңғыстаудың түйесі ең алғаш рет Баян ауылда. Негізі, өзіңіз көріп жүргендей, қазір телеарналарда көп деген жүргізушілер қолдарына планшет ұстап шығады. Егер де тікелей эфирде сол планшет сөніп қалса, қалай болады екен? Көріңіз. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Сонымен бүгін бізде қонақта Нұрсұлтан. Ерлан. Сонымен бізде бүгін қонақта Ерлан Мырза. Ерлан аға, жалпы сіз қазір не жұмыс жасайсыз? Қарапайым хан ордасы іші пысқан хан. Тақтасыз! Татым болса айт. Ана жерде үш шыбын тұр. А? Үш шыбын. Құрметті достар, бүгінгі ойыннан кейін көптеген көрерменнің жүрегінде жыдан басталатын сөздер анық есте қалады. Олар жаз, жасыбай, жайдарман, жаңбыр, және де жаңаөзен.
Зерменберге оған халқы қарапайым, жері бай, жаңа өзендік мұнай тапсырды.